деструктивті діни ағымдар белгілі бір терминдерді пайдалана отырып жастарды адастыруда. Қоғамда бүлік тудырған жихад, тәкфир, талақ сияқты ұғымдардың шынайы мағынасын ашықтап берсеңіз. Бірінші жихад мәселесі, жихадшылар деген арнайы сол бағытта ағымда болған. Бұлар діннің жолында соғысу деген мағынасында тікелей түсінеді дағыны. Бұл сөздің астарына дәл осындай мағына беріп, тіпті оның жолында шахид болды бір өзінің арман мақсатына айналдырып алатын жағдайлары бар. Соның жолында деп бұлар әдейі сол соғыс болып жатқан жерлерге баруы, немесе террорлық әрекеттерге, басқа да экстремизм әртүрлі көріністерінде өздерін пайдалануы мүмкін. Ал шындығына келгенде енді бұл туралы әсіресе имамдар да көп айтып жатыр. Егер күресетін жалғыз нәрсе болса, ол адам бойындағы қандағы нәпсісі. Ең негізгі дұшпан сол деп есептеді. Соны жеңген адам, соны жеңе білген адам, соны жихад жасаушының ең несі сол деп есептеледі. Және сөйтіп пайғамбарымыздың өмір тарихынан кейбір мысалдар да келтіреді. Мысалы, сондай жорықтардың бірінен қайтып келатқан кезде пайғамбарымыз айтқан екен, ең үлкен жихад енді басталады деп. Яғни жеңіспен масайрап кетпей, өзінің бойындағы нәпсіні тәрбиелеу деген мәселені пайғамбарымыз алдыңғы орынға қойған. Және ол шындығында да адамның табиғатында бар нәрсе, соның тежей білуі және өзінің жүрегін, жанын, руханиятын үнемі жетілдіру арқылы сондай кемелі адамға жақындау негізгі түсінігі жихадтың. Талақ деген мәселенде қазір сол діннің атын жамылған нелер ағымдар өте көп қолданатын көрінеді. Және кейбір елдерде ол өмірде қолданылады да екен. Кейбір мұсылман елдерінде өмірде қолданылады деген. Талақ деп үш рет айтсаң болды, жәндегі онымен ажырасуға болады. Бір шамалы уақытта, былайша айтқанда уақытша неке дейміз ба? Үш рет талақ деп айтудың арасында 40 күннен уақыт болу керек. 40 күннен. Бір талақтан кейін 40 күн уақыт өткеннен кейін мүмкін табысып кететін шығар ол ерлі-зайыпты адамдар. Ол кезде табыссыза екінші, одан кейін үшіншісі, осы арасы. Сондай сақталу керек дейді өзінің тәртібі бойынша, діни түсінігі бойынша. Бірақ енді мен бір қызығы сол ойыма келіп отқаны сол осы мәселе кейбір елдерде, бірақ біздің дәстүрлі ұстанған қазақтардың несінде ол мүлдем тұрпайы да көрінген. Мысалы, Шолхан Уәлиханов кезінде Қашқарияға сапарында қосқан мысалы, ал ол кісі шошыған ол несі деп. Сонда 19-шы ғасырдың өзінде бұл нәрсенің болғанын біз көріп отырмыз. Өйткені ол жерде де дін мен саясаттың бір-бірімен несі жымдасып кеткен тұстар көп Қашқарияның тарихында. Және осы нәрсенің сол кездің өзінде практикация еткенін көреміз. Ал біздің қазақ үшін бұл мүлдем жат нәрсе. Қазақтың әрине мұсылмандықты мойындай отырып, жаңағы неке мен отбасы қатынастары қалыптасқан дәстүрі бар, жететалық принципі бар. Бұның бәрін сақтап келген. Және ол жағы нәрсе мүлдем жағымсыз көрінеді. Сондықтан ол қазіргі мынау сол таяу шығыста соғыс жағдайын пайдаланып осындай нәрселер пайда болып отыр. Қайтадан алдыңғы орынға көтеріліп отыр. Тіпті бір-бірімен қабыспайтын сөз тіркестерде пайда болып отыр. Мұсылманша желі, жүзік шөк, халал бір деген сияқты, жүзік шөк деген сияқты. Бұл енді мүлдем дінге жат нәрселер.